сәлеметсіздер ме мақсаты гюйгенс принципін және механикалық толқындарда дифракциялық көріністі бақылаудың шарттарын түсіндіру неліктен ғимарат жанында тұрған автокөліктің өзін көріп тұрмасақ та, да дауысын естиміз бұл құбылысты түсіндіру үшін гюйгенс принципін оқып үйренуіміз қажет көз алдымызға кеңістікте толқын таралып жүр деп елестетейік ортаның әрбір нүктесі гармоникалық тербелістер жасайды және бұл тербелістерді үш өлшемді кеңістікте қарастыратын болсақ бұл тербелістер сфералық болып табылады мінекий осы тұжырымды алғаш болып 1690 жылы голландия ғалымы христиан гюгенс айтқан болатын кейінірек бұл тұжырым гюгенс принципі деп аталып кеткен болатын гюгенс принципі тербеліс келіп жететін ортаның әрбір бөлшектері өз кезегінде екінші ретті толқындардың көзі болып табылады толқын көзін қостық деп есептейік және осы толқын көзінен кез келген толқын түрі таралып тұр деп елестетейік ең алдыңғы толқын шебі белгілі бір аралыққа жетті делік енді гюгенс принципін қолданатын болсақ толқын шебінің әрбір нүктесі екінші ретті сфералық толқынның көзіне айналады дельта т уақыт аралығынан кейін толқын в көбейтілген дельта т аралығын жүріп өтеді екінші ретті толқындардың шебіне жанама сызық жүргізетін болсақ осы жүргізілген жанама т тең т ноль қосу дельта т уақыт мезетіндегі толқын шебінің жаңа орны болып табылады бұл процесті шексіз қайталай беруге болады және де осы тәсілмен алдыңғы уақыт мезетіндегі толқын шебінің орналасуы белгілі болса келесі уақыт мезетіндегі толқын шебін анықтауға болады гюгенс принципі табиғаттағы әртүрлі толқындар механикалық электромагниттік соның ішінде жарық толқындары үшін бірдей орындалады әдетте толқындар өзінің таралу жолында толқын ұзындығымен салыстырғанда кіші өлшемді тосқауылдар кезіктіреді және де бұл тосқауылдарды орағытып өтеді тосқауылдың өлшемі аз болса толқын тосқауылды орағытып өте келе тосқауылдың артында қиылысады осылайша теңіз толқындары судың бетінде тұрған өлшемі толқын ұзындығына тең немесе кіші тасты оңай орағытып өте алады тастың артында толқындар тас жоқ болған жағдайдағыдай тербелісін жалғастыра береді тек қана тосқауылдың өлшемі толқын ұзындығынан үлкен болған жағдайда ғана тосқауылдардың артында көлеңке пайда болады себебі толқындар бұл тосқауылдың артына өте алмайды дыбыс толқындары да тосқауылдарды орағытып өте алады сіздер ғимараттың жанында тұрған автокөліктің өзін көрмесеңіз де дыбысын ести аласыздар орманда жүрген кезде ағаштардың көп болуына байланысты сіз достарыңызды көре алмайсыз сондықтан достарыңызды жоғалтып алмау немесе адасып кетпеу мақсатында сіз дауыстап шақырып отырасыз дыбыс толқындары жарық толқындарына қарағанда тосқауылдарды яғни ағаштарды жеңіл орағытып өте алады сол себепті сіздің дауысыңыз достарыңызға оңай естіледі толқынның түзу сызық бойымен таралудан ауытқуын немесе толқындардың тосқауылдардан орағытып өту құбылысын дифракция деп атайды дифракция латын тілінен аударғанда дифрактус сынық деген мағынаны береді дифракция құбылысының жүру барысын түсіну үшін гюгенс принципін қолданамыз дифракция құбылысы интерференция құбылысы секілді кез келген толқындық процестерге тән құбылыс дифракция тосқауыл шеттерінде толқындық шептердің иілуін тудырады толқын шебіндегі әрбір нүктені нүктелік толқын көзі деп қарастырайық толқын шебін жүргізгеннен кейін саңылаулардың ортасында толқын түзу сызық кейінде таралып тек қана саңылау бұрышында ғана иілгенін көріп тұрмыз бұл құбылыс егер саңылау өлшемі толқын ұзындығынан анағұрлым үлкен болған жағдайда ғана бақыланады толқындардың дифракция құбылысы тосқауыл өлшемі толқын ұзындығына тең немесе кіші болған кезде анық байқалады судың бетіндегі дифракция құбылысын егер толқынның таралу жолына өлшемі толқын ұзындығынан аз тар саңылауы бар экранды орналастыру кезінде бақылауға болады тар саңылаудағы екінші ретті толқындар бір біріне өте жақын орналасқандықтан оларды бір нүктелік көздеп қарастыруға болады да тар саңылаудан таралған толқын сфералық пішінде болады гюгенс принципі дифракция құбылысының пайда болу себебін түсіндіреді ортаның бөлшектерінен туындайтын екінші ретті толқындар толқынның таралу жолында орналасқан тосқауылдардың шекараларына өтіп кетеді сабақ аяқталды сау болыңыздар